сәлеметсіздер ме YouTube сүйер көрермендер. Бүгін біз каналымызда Қазақстан ұлттық телеарнасында көрсетіліп жатқан жазықсыз жүрек телехикаясында Махмұт рөлін сомдаған актер туралы мағлұмат беретін боламын. Мағлұматты тыңдамас бұрын менің каналыма жазылып өтсеңіздер. Шын есімі Неджметдин Шабаноғлы. Неджметдин Шабаноғлы 1953 жылы 1 қаңтарда Рефехиннің Эрзинджан қаласындағы Ханзар ауылында дүниеге келген. Ол орта білімін аяқтамаған. Неджметдин 1967 жылы Темилчамда түсірілім алаңдарында көмекші болып жұмыс істейді. Әскери борышын өтегеннен кейін Темилчамда каскадер және декорация жұмысшы болып жұмыс істей бастады. Кейін құрылыс жұмыстарымен айналыса бастаған. Ол 1980 жылы 12 қыркүйектегі төңкеріс кезінде Синесеннің менеджері болғаны үшін сотталды. Ол 1992 жылы ақталды. Саясатқа да қызығатын Неджметдин Шабаноғлы 1999 жылы КЮРден депутаттыққа кандидат болады, бірақ партия шекті межеден өте алмағандықтан сайланбады. Ол 1982 жылы прокатқа шыққан Илмаз Гунейдің Йол фильміндегі Халел рөлімен танылады. Кинофильмдерге қатысқан актер әлі күнге дейін кино саласында жұмысын жалғастыруда. Актер 2010 жылы 47-ші халықаралық Анталия кинофестивалінде еңбек ордені сыйлығымен марапатталады. Оның түскен фильмдері Менің атым Гүлтепе, Жазықсыз жүрек, Йол фильміндегі Халел рөлдері және тағы басқа рөлдері бар.